Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгінгі таңда хит болып жатқан сникерс пирогының құрамымен бөлісемін. Ең алдымен бізге керекті заттар: какао, разрыхлитель, ұн және де еріген сары май. Ең алдымен құрғақ ингредиенттерді бір-біріне қосып, жақсылап араластырып аламыз да, араласқан құрғақ ингредиентті ерітілген сары майдың үстіне салып, жақсылап қамыр елейміз. Қамырымыз дайын, жұп-жұмсақ болды. Бұл қамыр 26 сантиметрлік формаға арналған. Келесі пирогтың бірінші салмасын дайындаймыз. Ол үшін бізге 200 грамм ірімшік және де 3 шай қасық қантымызды саламыз. Одан кейін жұмыртқамызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Творогтың консистенциясы осындай болу керек. Келесі пирогтың екінші салмасын дайындаймыз. Ол үшін бізге қою вареный сгущенка және де 40 грамм арахис. Екеуін бір ыдысқа салып, жақсылап араластырып аламыз. Енді 26 сантиметрлік формамызға қамырымызды жая отырып саламыз. Келесі пирогтың бірінші салмасын саламыз. Ол бізде творог. Творогты осылай формаға келтіре отырып, қасықпен саламыз. Келесі пирогтың екінші салмасын творогтың үстіне саламыз. Ол бізде вареный сгущенка қосылған арахис. Мұны жақсылап бетіне пирогтың формасына келтіре отырып саламыз. Енді пирогты 180 градуста 20 минут пісіреміз. Міне достар, пирогымыз пісті. Енді осы пирогтың үстіне ганашын дайындаймыз. Келесі 100 грамм шоколадымызды водяной баняда ерітіп аламыз. Шоколадымызды кондитерлік лопатканың көмегімен араластыра отырамыз. Енді ерітілген шоколадтың үстіне үй температурасында тұрған сары майымызды қосып, екеуін жақсылап араластырып аламыз. Ганаштың консистенциясы осындай видеодағыдай болу керек. Енді дайын болған ганашқа 20 грамм үгітілген арахисті қосып араластырып аламыз. Келесі суытылған пирогтың үстіне жаңағы дайындап қойған ганашымызды біркелкі қылып құйып шығамыз.
міне достар, пирогымыз дайын болды. Пирогымыз өте дәмді, керемет болып шыққан. Достар, осы рецептпен пісіріп көріңіздер, өкінбейсіздер. Және де мені қолдап, менің жұмысымды бағалап, маған тіркелуді ұмытпаңыздар.